Соңғы 10 жылда әлемдегі нашақорлардың саны 25%-ке өсіпті. Есірткі туралы баяндама жасаған Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері осылай деп дабыл қағып отыр. Бүгінде Венадағы үкіметтік емес ұйымның көмегімен есірткіге тәуелді бейбақтарға әсері апиынға ұқсас болғанымен өті әлдеқайда аз балама препараттары ұсынылады. Бірақ нашақорлардың бәріне бірдей ем қонуы екіталай. Осымен 5-ші рет емделіп жатырмын. Бірақ өмірі есірткіге байланған адамның бұл дерттен арылуы оңай емес екен. Мен сияқты жаны мен тәні қатар қиналғандар бұл жерде жетіп артылады. Өз басым осында емделген 200 адамды білемін. Бірақ олардың 2-3-і ғана есірткіге тәуелділіктен құтылды дейді емделушілердің бірі. Біріккен ұлттар ұйымы мәліметінше соңғы жылдары әлемде героин мен кокаин өндірісінің айтарлықтай өскені байқалады. 2014 жылы есірткі жасау ісі уақытша құлдырағанымен араға уақыт салып қарқын 2 есе артты. Бүгінде әлемдегі 2 негізгі нарық бар. Олар Еуропа мен Солтүстік Америка елдері. Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыспен күрес басқармасының қызметкері Анжела Мидің айтуынша, ерлер мен әйелдердің есірткіні қалай қолданатынын өзара салыстырған зерттеу алғаш рет жүргізіліпті. Осыдан кейін ер азаматтармен салыстырғанда қыз-келіншектердің емделуі әлдеқайда қиынырақ деген қорытынды жасалған. Швейцариялық ғалымдар денеге орнатуға болатын экзо бұлшықеттерді ойлап тапты. Бұл құрылғы адам денесінің қимыл қозғалысын күшейтіп, мүмкіндігі шектеулі адамдардың төзімділігін арттыру үшін қолданылады деп хабарлайды Daily Star. Адамның қандай қозғалыс жасағысы келетінін сезетін экзо бұлшықеттер жасанды сіңір сияқты тінге қажетті кабельді қысқартып, жиырылып, созылады да. Осылайша иесінің қозғалысына көмектеседі екен. Құрастырушылардың айтуынша, құрылғы қолданушының қозғалысын дөп басып, жеке ерекшелігімен қалауын да ескере алады. Мамандардың айтуынша, құрылғы дені сау адамның төзімділігін айтарлықтай арттырып, тіпті бұлшықет дистрофиясына шалдыққандардың қимылын 60%-ке жақсартыпты. Ал жұлыны зақымданғандар берілген жаттығуларды 3 есе ұзағырақ орындай алады екен. Ғалымдар өсімдікті күн сәулесінсіз өсірудің амалын тапты. Риверсайдтағы Калифорния университеті мен Делавер университетінің зерттеушілері бұл іске инновациялық жасанды тыңайтқыштарды қолдануды ұсынады. Ғалымдар тәжірибе кезінде көмір қышқыл газы мен суды сірке қышқылының негізгі құрамдас бөлігі саналатын ацетатқа айналдырудың амалын ойлап тапқан екен. Топыраққа сіңгеннен кейін бұл зат өсімдіктердің толық өсіп, тіпті фотосинтезсіз тіршілік етуіне де мүмкіндік береді. Бұл қоспаны жаңартылатын энергия көздерімен қатар пайдаланған кезде өнімділік 18 есе артады екен. Жаңалық авторларының айтуынша, қоспаның көмегімен ауа райының қолайсыздығынан қиын жағдайда қалған бағбандар мен диқандардың жұмысын жеңілдетуге болады. Осылайша әртүрлі жемшеге, көкөніс пен дәнді дақылдарды өсіруге мүмкіндік береді. Ғалымдар бұл технологияны тіпті Марсты игеру кезінде пайдалануға боларына сенімді. Күннен қорғайтын кремді жыл бойы қолдану керек, бірақ мұны адамдардың көбі түсінбейді деп жазады Әл-Арабия басылымы. Мақала авторы тұтынушыларға бұл орайда бірнеше кеңесте беріпті. Біріншіден, қорғаныс дәрежесін дұрыс таңдау керек. Ультракүлгін сәулелердің адамға әсер етуі оның терісінің фототипіне байланысты. Бидай өңді немесе қара торы жандар күн сәулесіне аса сезімтал емес, ал ашаң жүзді ақ құба өңділер күнге сезімтал болып келеді. Сондықтан SPF 30-дан 50-ге дейін қорғанысқа мұқтаж. Мақала авторының айтуынша, былтырдан қалған майды қолданудан бас тартқан абзал, өйткені ол теріге кесірін тигізуі мүмкін. Сондықтан ескі кремнің пайдасынан зияны мол, дейді мамандар. Күннен қорғайтын кремді біркелкі жақпасаңыз, зардабы ұзақ күттірмейді. Күннің көзінде ұзақ жүрген адам арнайы крем жағуды ұмытса, терісі күйіп қалуы әбден мүмкін. Сондықтан жақпамайды дененің ашық жеріне біркелкі жағуды естен шығармаңыз, деп жазады материал авторы. Сонымен қатар, күннен қорғайтын кремді күніне бірнеше рет жаңартып отыруды ұмытпаңыз. Мұндай кремнің құтысын күн көзінде қалдырмаңыз, өйткені жылуға қызып, құрамы бұзылуы мүмкін. Крем атаулының ешбірі ультракүлгін сәулелерден толық қорғай алмайтынын ескерген жөн. Сондықтан оның тиімділігін арттыру үшін күн шақырайып түсер түс кезінде, яғни 12-ден 14:00-ге дейін сыртта жүруге тырыспаңыз. Күннің қызуы басылғанша көлеңкеде қалқалап, күннен қорғайтын көзілдірік кигенде артық етпейді.